Сәлем достар, бүгін біз сіздермен бірге еріншек брауни дайындаймыз. Ең алдымен арнама тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Енді біздің ерген сары майымызды ыдысымызға салып, үстінен 2 ас қасық сгущенка және де какаомызды салып, біркелкі етіп араластырып аламыз. Ендігі кезекте біздің печеньеларымызды осылай блендерге салып, блендердің көмегімен жақсылап үгітіп аламыз. Енді екі массамызды араластырып, осылай қолымызбен қамыр илейміз. Біздің қамырымыз дайын мінекей. Ендігі кезекте біздің шоколадымызды дайындап қоямыз. Енді қолымызбен брауниларымыздың формасын жасаймыз. Мен осылай 4 бұрышты форма жасаймын. Өз қалауыңызша дөңгелек жасауыңызға болады, 3 бұрыш жасауыңызға болады. Ал мен осындай 4 бұрышты форма жасап шығарамын. Мінекей, менде 8 дана шықты. Енді достар, қараңыздар, біздің шоколадты массамыз еріп суды. Енді біздің брауниларымызды ішіне салып, осылай жақсылап, бүткіл жеріне шоколадты араластырып аламыз да, енді тарелкамызға шығарамыз. Ал бетін әрлеуге достар, мен кокос стружкасын қолдандым, әркім өз қалауымен. Енді біздің брауниларымызды тоңазытқышта 20 минут көлемінде ұстаймын. Мінекей, менде осы бой тоңазытқыштан шықты. Қараңыздар, қандай әдемі, дәмі тіл үйрет достар. Ең оңай рецептпен дайындадым. Міндетті түрде жасап көріңіздер және де арнама тіркеліп алыңыздар.